5 маусым күні Қарағанды облысында 777 учаске жұмыс істейді. Дәл осы күні жалпы халықтық референдум өтеді. Ақпаратқа жүгінсек, тек Қарағанды басында дауыс берушілердің саны шамамен 331 мың адамды құрап отыр. Бүгін облыс әкімдігінде өткен кенейтілген отырыста республикалық референдумға даярлық барысы пысықталды. Аптан сонда Конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу бойынша жалпы республикалық дауыс беру референдум өтеді. Бүгін облыстық сайлау комиссиясының мүшелері, департаменттер мен басқармалардың басшылары дауыс беру учаскелері алдағы саяси шараға 100% даяр екенін айтты. Проведена большая работа. Референдум бойынша облыстық билік қатысуымен ауқымды жұмыс атқарылды. Бүгінгі таңда барлық сайлау учаскелері референдумға 100% даяр. Біз 4 мәрте отырыс өткіздік. Оған учаскелік сайлау комиссияларының мүшелерін, жетекшілер жалпы жауаптыларды шақырдық. Бүгінгі таңда барлық сайлау учаскелерінің мүшелері, аймақтық комиссия өкілдері қолдарына сертификаттарын алды. Сайлау туралы заң конституциялық заңды қаншалықты білетіні бойынша тестілеуден өтті. Учаскелік сайлау комиссияларының барлық мүшелері референдум туралы заң мен сайлау туралы конституциялық заңды оқып, осы бағытта білімдерін тексерткеннен кейін арнайы сертификаттар алды. Қазір дауыс берушілердің тізімін нақтылау бойынша жұмыстар жүргізілуде. Әкімдер учаскелерде комиссиялар мүшелерінің жұмыс үшінде, әрбір сайлаушы үшінде тиісті жағдайлар жасау үшін, өздерінің конституциялық сайлау құқығын іске асыру үшін материалдық-техникалық қамтамасыз етудің барлық мәселелерін қарастырсын және шешілсін. Біздің ортақ жұмысымыз қойылған талаптарға сәйкес референдумның ашық және айқын түрде өткізілуін қамтамасыз ету. Біздің облыс аумағындағы 777 сайлау учаскелерінің 717-сі ғимараттың бірінші қабаттарында орналасқан, яғни тұрғындарға ыңғайлық қарастырылды. Бұл учаскелер негізінен білім беру ұйымдарында шоғырланған. Учаскелердің құрылғыларымен жабдықталуы да ұмыт болмады, дейді. Дауыс беруге арналған 378 учаске сурда аудармамен болса, 38 ақпараттық машинамен қамтамасыз етіледі. Облыстық сайлау комиссиясының төрағасы мүмкіндігі шектеулі жандар үшін учаскелерде барлық жағдай жасауға тырысты. Бұл мәселеге Еуропадағы қауіпсіздік және әріптестік ұйымының бақылаушылары көп көңіл бөлуде екенін айтты. Айтары 5 маусым күні учаскелер жұмысын үйлестіру ғана емес, көңіл жайландыру келушілерге бар ыңғайлық жасау маңызды. Учаскелердің жалпы дайындығының басқа сайлау учаскелерінде мерекелік көңіл күй қалыптастыруға назар аудару қажет. Мерекелік көңіл күй қалыптастыру мақсатында учаскелерде фондық музыканы қамтамасыз ету қажет. Облыс әкімі кеңес отырысында 5 маусымда елді мекендердің тұрғындары дауыс беру үшін учаскелерге еш қиындық кедергісіз жету үшін қоғамдық көлік қозғалысы мәселесіне ерекше назар аударуды да қадап айтты. Учаскелердің жалпы қауіпсіздігі қажеттіліктермен толықтай қамтамасыз етілуі де сұралды. Осы мезетке әрбір сайлау учаскесінде бүгінде референдум өтетін қажетті жауапты адамдар белгіленді және кезекшілік ұйымдастырылды бүгінгі таңда. Сондықтан бүкіл жұмыстар электр мен сумен қамтамасыз ету жұмыстары толық бақылауда. Алдағы референдумға қатысты бүгінде халықты ақпараттандыру жұмыстары белсенді жүргізілуде. Қалалық билік 800-ге жуық насихаттық түсіндіру материалдарын әлеуметтік желілерге жариялаған. Осы мақсатта 7 жоғарғы оқу орны мен 30 колледжде жастармен кездесулер ұйымдастырылыпты. Жалпы ата заңымыздағы өзгерістерді түсіндіру жұмыстары 26 мың тұрғынды қамтыған. Айта кетейік, 5 маусым тарихи күн. Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі республикалық референдум өтеді. 18 жасқа толған Қазақстан азаматтарының референдумға қатысу құқығы бар. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5 арна.